сіздер қазақ елі. Мен Әбдеш Қарақатпын, 2005 жылы Қазақстан азаматтығын алған. Менің жолдасым Қытай азаматы болатын. Әкесі және еркінісі Қытайда тұрған. Жолдасым менімен бірге Астанада тұрған. Сол бірер жылды, осы екі жылдың алдында Қытай еліне тушылап барып жүргенімізде жолдасымды, екіншісі мен, әкесі мен төрт адамды бір күнде ұстап алып кетті. Ешқандай жазықсыз адамдарға жала жапты. Жала жапқанда халықты жинап, бірден бірден шақырып, зорлықпен айтқан айғақтарын бәрі бұрмалап айыпқа тақты. Дәл сол іс Қытайдың істеп отырған ісі. Қазір Серік ағаның басына келіп отыр. Әзімбай ағаға қалай істеп деді. Айтқан дұрыс айтқан сөзін қалай бұрмалады. Бізде де дәл солай істеп, қаншама халықтан, жүз қанша адамнан зорлықпен айғақ жиып, ешкімнің біреудің ала жібін аттамайтын адамдарды қара бол деп шығарып отыр. Осы төртеуі кеткеннен кейін үйінде қалған төртеуінің әйелі бейқамақ қалды. Біреуге 16 адамды аңдаушыға қойды. Қытай осымен бәрін істеген Қытай қазір Серікжан ағаға да соны істеп отыр. Қытай Серікжан ағаны министрін террорист деп шығарып тастады Қытай. Мекемелерге Қытай жариялады. Ал маған осылай шығарымда ескерту берді. Егер сен осы Қазақстанға барып аузыңды ашып Қытайды жамандайды екенсің, сен де террорист боласың деді. Қытай үшін террорист деп ат тағу өз еркінде. Былай айтқанда мен де қазір Қытай үшін террорист болдым. Сен де Қазақстан елінде жатсаң да, сен Қазақстан елінде жатсаң да біздің билігіміз жүреді деп айтты. Сені Қазақстан елінен ұстап алып кете аламыз деп айтты. Сенің туыс туғандарыңды да ұстап алып кетуге шамамыз жетеді. Қазақ елінде тұрсаң да сен террорист боласың деп қорқытып жіберген.